Әнші Қайраттың атанасы да бүгінде жұлдыздардың қатарына енген. Мәселен, Нұртаз Мырза мен Гүлзира ханымды тойға шақыру оны сіз ойлағандай арзан емес көрінеді. Ерлі зайыпты жұп үлкен сахнаға жиі шығып, дуэт болып ән шырқап жүр. Тіпті продюсер Гүлзира Айдарбекова әншілік қырын дамытуға барын салмақ. Толығыра тілшіміз тарқатады. Биыл алғаш рет отбасылық ансамбль болып сахнада өнер көрсеткен Айдарбековтар әулеті халықтың сүйіспеншілігіне бөленген еді. Бұл тұста Нұртас Айдарбеков немерелерінен үлкен үміт күтетінін жасырмады. Мен немерелерім әлі кішілеу, әлі мектеп қабырғасын енді-енді бастап жатыр біреулер әлі балабақшада дегендей. Бұл жолы жай мынау жаңағы сұрақтарға жауап болсын деп халықтың шығардық. Ал енді келешекте өскеннен кейін ер жетіп жатса, олар қандай мамандықты таңдайды, оны әлі Алла біледі. Баланың өзі не қалайды, қалауы болады, солай біз жібереміз, құдай қаласа. Енді қасқа тумаса да төбел туады дейді ғой, енді төрт немеренің ішінен мүмкін емес біреуінің өнерге жақын болмауы деп өзім ойлаймын. Әуелі Қайрат Нұртастың анасы әрі продюсері болып танылған Гүлзира Айдарбекова кейінірек келі сахнада жиірек ән шырқап жүр. Гүлзира ханымға қайсы жақынырақ? Продюсерлік пе, әлде әншілік пе? Мен сахнаға әнші болып шығам деп ойлаған жоқпын. Ұлымның концертінде болатын болса, ол отбасылық концерт. Ол жерде міндетті түрде Қайратпен мақтанатынымды айтып, бір аналық, сондай, одан кейін жолдасымен өзіміздің немерелерімізге, балдарымызға бір кішкене қуанышымызды халыққа жеткізсек деген оймен шықтық. Ал енді махаббат әлеміне ең бірінші сіздерден көптеген жастар үлгі алады. Әпке шығыңызшы телефон соққан болатын. Содан кейін жарайды деп енді келістік, бірақ мен өзімнің Қайраттай ұлымның болғаны, жаңа продюсерлік жұмысым бұл әншіліктен өте жоғары, сондықтан да маған енді әншілік бір сондық бір арман емес. Сол себепті түсіністікпен қарауларыңызды сұраймын. Шаңырақ шырақшысы болып, шағын мемлекетін үлкен жетістікке жеткізген Гүлзира ханым оның аз кем сырымен бөлісті. Ойлаймын, әйел адамға бірінші сабырлық керек деп, сабырлықпен бәрін шешіп, жаңағы қызылықпен бәрі жаңағы ашумен мен енді кетіп қалсам бәрін қырып жоям жаңағы бәрін өкіндірем деп басылады ғой жастардікі. Сол кезде бір ақылын айтып, өзің көрген өміріңнен сол өмірінің жайлы айтып, әйтеуір бір тәубаға келуін айтып отыратын болсаң, бәрі де жақсы болады. Оның үстіне осының орнында қызым болса қалай болар еді деген ой туу керек елдерге. Өздерінің көбісі енді қыздарын бөлектеп жаңағы жоғары көтеріп келіндерін төменде ұстайтындар да көп қой енді. Сондықтан да солар өзіміздің қызымыз да осындай дәрежеге жетсе екен, осындай біз қалайда осы балам да жақсы семья болып кетсе екен деген жайынлар осы бір нені ұстанымды ұстау керек сияқты. Елімізде осындай үлгі тұтар отбасылар көп болсын дегіміз келеді. Арай Жұмашқызы, Сержан Мелдеханов, Headliner.